қызылорда облысында ауқымды құрылыс жұмыстары жоспарлануда биыл қырқтан астам жаңа әлеуметтік нысан бой көтеретін болады мұны аймақ басшысы нұрлыбек нәлібаев мәлімдеді оның айтуынша денсаулық сақтау мен білім беру мекемелер нысандарының салынуына басымдық беріледі Бұл облыс бюджеті 593 миллиард теңгеге жетті оның 300 миллиардтан астамы әлеуметтік салаға бағытталып отыр сәйкесінше бірқатар жаңа әлеуметтік нысан салу жоспарланып 30-ға жоқ медицина және 20-дан астам білім ордасының құрылысы басталды облыста 27 ден денсаулық сақтау нысаны салынады Бұл бір ауысында жүз келушіге арналған емханасы және онкологиялық бөлімшесі бар 300 орынды көпбейінді аурухананың құрылысы басталды құны 36 миллиард 400 жүз миллионге тұратын аурухана 2025 жылы ел игілігіне беріледі құны 7 миллиард 900 миллион теңгені құрайтын мектеп интернатының құрылысы басталды осы тізімге облыс бойынша бір мың орынға лайықталған төрт мектептің қосымша құрылысын енгіздік өткен жылы өңірде шыны зауыты іске қосылған еді бүгінге дейін мұнда отыз екі мың тоннадан астам шыны өндірілді қазір зауыт өнімі отандық және шетел нарығында сұранысқа ие болып отыр енді нысан жанынан тағы үш ілеспе кәсіпорын құру қолға алынды ағымдағы жылдың төрт айында үш жарым миллион текше метр шыны өнімі өндірілді зауыт өнімі республикамызбен бірге өзбекстан қырғызстан тәжікстан және ресейге экспортталуда қазір шыны зауытының жанынан 32 миллиард 800 миллион теңгені құрайтын үш үлеспе кәсіпорын ашылады облыста 240 мегаваттық жылу электр орталығы іске қосылады құны 200 жүз миллиардтан асатын осы және қолға алынған өзге де құрылыс жұмыстары 2025 жылға дейін аяқталады деп жоспарланған Әлмира оразбай хабар 24.